Балқаш қаласының хоккейшілері көл үстіндегі мұзда жаттығып жүр. Бертіс клубының спортшылары кортты тендер арқылы еленген кәсіпкер пайдалануға бермей отырған айтады. Амалдары таусылған команда мүшелері Балқаш көлінің бетін күрекпен тазартып, ашық алаңда күнделікті жаттығу жасайды. Хоккейный клуб Бертіс опять готовится к тренировке. Никаких подвижек с кортом нет, никаких движений до сих пор нет. Продолжаем тренировки на озере. Ал шенеуніктер былтыр желтоқсан айында Металлург стадионындағы хоккей кортын саудаға шығарған. Сатылымның нәтижесі бойынша кортты сатып алу құқығынсыз 3,5 жылға Сергей Лотыш есімді кәсіпкер емденген. Әкімдіктегілер кәсіпкердің спортшыларға жаттығатын орынды пайдалануға еш кедергі келтірмеген айтады. Тек төтенше жағдаймен ауа райының қолайсыздығынан кортқа сапалы мұз қатыра алмаған. Сондықтан хоккей командасына тиісті жаттығу өткізу мүмкін болмапты. Сенімді басқарушыға қысқа мерзімде мұз жабын ретке келтіру және жаппай сырғанау мен хоккейден жаттығулар үшін жағдай жасау тапсырылды. Сонымен қатар жұмыс кестесін соның ішінде жаттығу уақытын қамтамасыз ету ұсынылды. Сенімді басқарушы тарапынан кортты пайдалануға ешқандай кедергі болған жоқ.